Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde keledi ғой. Бірде Peygamberimizden сұрайды ғой. Адамдарды жәннатқа кіргізетін қандай амалдар бар дейді ғой. Сонда Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem айтады: "Takvallah ve husnul huluk" dedi. Allah'dan korku dedi, және де көркем мінез дейді қараңыз. Peygamberimizden сұрап отыр, жәннатқа баратын амалдар өте көп. Намазда, ораза, зекет, қажылық, жақсылық барлығы не қылады? Барлығы адамды жәннатқа апаратын жолдар. Бірақ та не қылды? Сұрақ қысқа сұрақ қойды. Жәннатқа ең көп апаратын адамдарды қандай амал деген кезде Алладан қорқу деп айтты және көркем мінез деді. Алладан қорқуға не кіреді, құрметті жамағат? Қараңыз, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям аз сөйлейтін болған, қысқа, алайда сөзінде өте терең мағына болғанда, Құдайдан қорқатын адам не қылады? Ол намазында оқиды, зекетінде береді, қажылығында жасайды, егер парыз болатын болса. Адамдарға жақсылық жасайды, білім алады, Құран оқиды. Бұл айтқан жақсылықтың бәрін жасайды да, өйткені ол Алладан қорқады. Қазақ айтады ғой, Құдайдан қорықпағаннан қорқын дейді. Құдайдан қорыққан адам не қылады? Аллаға шынайы құл бола біледі. Ол барынша қолынан келген жақсылығын аямайды, өйткені Аллаға шынайы сенеді ол. Құдайдан қорқатын кім деген уақытта Аллаға шынайы сенетіндер. Алла субхана ва тағала жайында дұрыс ойлайтындар, Алланы жақсы танығандар бұл Алладан қорқады екен да. Өйткені Құран-ы Кәрімде иннама яхшаллаһу мин ибадихил улама. Расында Алладан шынайы қорқатын құлдары бұл ғалымдар деді, көрдіңіздер ме? Сол үшін білім деген нәрсе, тақуалық деген нәрсе, Алладан қорқу деген нәрсені Алланы танумен болады. Алла жайында жақсы ойлаумен болады, көрдіңіздер ме? Сол үшін ең бірінші нәрсені бізге Алладан қорқу, Алла субханаһу ва тағаламен байланысты мықтылау да. Егер бүкіл әлем бізден бет бұрса, Алла қолдап тұрған болса, ешкім ешнәрсе істей алмайды. Ал егер бүкіл әлем қолдаса, Алла субханаһу ва тағала бізге жәрдем бермесе, олардың жәрдемінде ешқандай пайда болмайды, құрметті ағайын. Өйткені бүкіл нәрсе, бүкіл жақсылықта барлық нәрсе Алла субханаһу ва тағаланың қолында екен да. Сол үшін пенденің ең бірінші Алла субханаһу ва тағаламен қарым қатынасын дұрыстау керек.